Осыдан тура 77 жыл бұрын фашистік Германия кеңес одағына қарсы соғыс бастаған болатын. Сол қан майданнан оралмаған қандастарымыздың сүйегі әлі күнге дейін жер-жерден табылып жатыр. Мәселен, ерлікпен қаза тапқан атыраулық жауынгердің сүйегі туған жеріне 75 жыл дегенде жеткізілді. Соғысқа қазіргі Құрманғазы ауданынан 21 жасында аттанған Құспанғали Боранбаевтың қаңқасын бірлесіп жұмыс жасаған қазақстандық және ресейлік іздестіру топтары Новгород қаласының маңынан тапқан. Сүйегінің белгілі бір бөлігі ғана аман сақталған сарбаздың қасынан өзінің аты жөні ойылып жазылған қасық пен капсула шықты. Мұрағат құжаттарында Құспанғали Боранбаевтың 1922 жылы дүниеге келіп, әскерге 1941 жылы алынғандығы және оның 28-ші атқыштар дивизиясының құрамында шайқасқандығы айтылған. 1943 жылы Новгород облысының Парфинский ауданы маңында ерлікпен қаза тапқан сарбазға бүгін жерлестері құрмет көрсетті. Қаладағы жеңіс саябағында салтанатты шара ұйымдастырылып, сарбаздың сүйегі туыстарына табысталды. Менің әкемнің әкесінің туған інісі. Азаматтар алып келіп жатыр бұл кісінің сүйегін. Енді біздің міндетіміз ұрпағымыз ары қарай туған жеріне, өзінің бауырларының қасына осы сүйекті апару. Сояқта қазақшы салтпен барлық дәстүрлерін ұйымдастыру, ас беруді елдің ақсақалдарына арнап ұйымдастырып жатырмыз.